Осы жылдың 5 айында заңсыз алкоголь өнімдерін шығарып келген 14 цех жұмысы тоқтатылды. Бұл ақпаратты мемлекеттік кірістер комитетінің алдын алу жұмысы және бақылау басқармасы басшысы орынбасарының міндетін атқарушы Ерден Жұман айтты. Ол цехтердің ішінен 2 миллион 700 мыңнан астам жалған есепке алу бақылау маркалары, 6 миллионнан астам есепке алынбаған алкоголь өнім мен 30 мың тонна спирт тәркіленген. Оның дерегенше есепті кезеңде экономикалық саладағы ауыр қылмыстарды анықтау 2 есеге артып, өтелген зиян мөлшері 77%-ға жеткен. Анықталған 28 тоннан 3 миллиард теңге залалдың 12 тоннан 8 миллиард теңгесі өтелді. Сот санкциясымен 9 миллиард теңге сомадағы мүлікке тыйым салынған. Бұдан бөлек 10 мың теңгелік купюраны заңсыз басып шығарумен шұғылданған қылмыстық топ құрықталды. Олардан 460 мың теңге жалған ақша тәркіленді. Қазіргі уақытта ақшаны қолдан жасау, егер білетін адамға білетін болса, жаңағы техникасын, жаңағы компьютермен жақсы жұмыс істейтін адамдарға қиындық туғызуы мүмкін. Өйткені өзіміз өзі жұмыс барысында көріп жүрміз. Жай ғана ноутбук, жаңа өздеріңіз көріп жатырсыз, жай ғана принтер, ең басты жаңағы тиісті қағаздар болса, өйткені оны жаңа бірге бергенде де қол ұстағанда сезіліп қалуы мүмкін ғой.